нигерия әскері боко харам мүшелерінің тұтқынынан 85 адамда адамды азат етті дені әйел мен бала жауынгерлер оларда елдің солтүстік шығысындағы арнайы операция кезінде босатқан сондай ақ ланкестердің жарылғыш зат жасайтын фабрикасы жойылып без содыр мерт болған айта кеткен жөн боко харам нигерияның солтүстік шығысында әрекет етеді бұл топ экстремистері көршілес нигер чад және камерунға да жиі шабуылдар ұйымдастырып